Үлкен Алматы айналма жолмен жүру үшін шақырымына 3,5 теңгеден асады. Бірақ бұл әлі бекітілмеген тариф. Өйткені айлық есептік көрсеткіш мөлшері өскен сайын, құны да жыл сайын қымбаттай береді. Ал халықтың қалтасынан шығатын қаражат мемлекеттің қазынасына түспейді. Қазір ақылы жолдың құрылысы толықтай аяқталып қалды. Биыл маусым айында қолданысқа беріледі деп күтіліп отыр. Алматыны айналдыра салынып жатқан жол құрылысы жайы тілшіміз Нұртілеу жылқышыва айтып берсін. Оңтүстік Астананың солтүстік аумағын түгел айналып, Алматы облысының Қарасай, Іле және Талғар аудандарын басып өтетін жолдың құрылысы басталғанда, аяқталуын жұрт тағатсыздана күткен еді. Әлі де күтіп отыр. Расында да ыңғайлы. Ұзындығы 66 шақырым, жалпы жолақтың саны 6. Жүру жылдамдығы сағатына 140 шақырымға есептеліп салынғанымен, қауіпсіздік үшін 120-ға түсіріпті. Не де болса, аталмыш жол арқылы діттеген жеріңе қалаға кірмей-ақ жылдам жетесің. Мердігерлер өз жұмысын нақты уақытында орындап, бүгінгі таңда жұмыстың бәрін аяқтауға жақында отыр. 1-2% енді интеллектуалды транспорттың системаларының жұмыстарымен сонымен қазір біздер аяқтау шарасын жүргізіп жатыр. Алматы Ұзынағаш жолынан басталады. 0 шақырым біздің 66 шақырымда, тағы да 6 кеспе жолдардан біздер бақатқа кіретін орындарды белгіледік. Бірақ бағасы да соған сай болып шықты. Мәселен, жүрген қашықтыққа қарамастан бір кіргенің үшін жеңіл көліктер 241 теңге, жүк көліктер 414 теңге төлеу керек. Әрі бұл қатып қалған баға емес. Жұрттың айлық мөлшері өскен сайын құны да артып отырады. Дегенмен айналма жолға жиі түсетіндер үшін бір айға және бір жылға абонемент қарастырылыпты. Жолдың бойындағы елді мекендердің тұрғындарына жеңілдіктер де бар. Ал жүрген жолыңның ақысын үйреншікті екінші деңгейлі банктердің қосымша арқылы төлей аламыз. Алайда халықтың қалтасынан шыққан қаражат бірден мемлекеттің қазынасына түсе қоймайды екен. Бұл жобаны салған кезде біз бірінші рет инвестицияны таптық. Яғни бір бюджеттен бір тиын да бөлінген жоқ болды. Сол ақшаның есебінен біз қазіргіден ақыдан түсіп жатқан, сол ақылы жолдан түсіп жатқан ақшаның есебінен біз инвестициялық шығынды қайтаруымыз керек. Яғни сол мақсаттарға байланысты, сол біздің есептерімізге байланысты осындай тариф болу керек екенін біз міндетті. Ол шығынды 15 жыл 10 ай бойы қайтарады. Бірақ сол уақытта компания жолдан шыққан кез келген ақауды тегін реттейді. Ал жолды салған түрік-корей консорциумы. Оңтүстік Астана мен кептеліс екеуі бір ұғым болып кеткендей қазір. Кесірінен ауа да лас екені ешкімге жасырын емес. Шаһардың басты проблемасы осы. Шенділер айналма жол салынып басталғалы бері. Кептеліспен қоса экология мәселесі шешіледі деп сендіріп келеді. Енді жол келесі айда ашылайын деп жатыр. Түйткіл шешіледі ма, жоқ па, оны енді жазда көрерміз. Нұртілеу Жылқышыбай, Сергей Ковтун, КТК, Алматы.